Армысыздар, ТДК ақыры екі арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша қаржыландыру көлемі 7 есеге дейін ұлғайған. Алматыда тағы бір қаржы пирамидасының қызметі тоқтатылды. Атырауда бір топ көлік жүргізушілері әкімдік алдына жиналды. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша қаржыландыру көлемі 7 есеге дейін ұлғайған. Бұл жөнінде ұлттық экономика министрі мәлімдеді. Үкіметте өткен жиында ауылдық жерлерді дамыту, жеке инвестициялар тарту және инфрақұрылымын жаңғырту мәселелері көтерілді. Алдағы сюжеттен толығырақ білейік. Баяғы жартас, сол жартас. Ұзақ жылдар бойы жағдайы еш өзгермеген ауылдық жерлерге қатысты айтылған сөз бұл. Қаншама миллиардтаған қаражат бөлініп жатса да, күйі оңалмай тұрған ауылдардың халі көңіл көншітпейді. Адам баласы сәл сырқаттанып қалса ем тағайындар ауруханасы жоқ ауылдар да бар. Ауылдық елді мекендерді дамытуға қатысты жиында премьер-министр осы мәселелерге ерекше екпін түсірді. Мәселен, Ұлытау облысында 2022 жылы 4 ауылда медициналық мекеме құрылысына деп қаражат республикалық бюджеттен толықтай бөлініпті. Алайда жұмыстар әлі күнге бітпеген көрінеді. Солтүстік Қазақстан облысында 53,5 шақырым жол құрылысын мердігер былтыр аяқтауы қажет болған, бірақ жоспарланған жұмыстардың тек жартысы орындалыпты. Өзге аймақтарда да жағдай мәз емес. Әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымды дамыту бойынша 3-7 мыңнан астам жоба, мыңнан астам ауылда іске асырылды. 33 мың жұмыс орны құрылды. Биыл республикалық бюджеттен 198 миллиард теңге бөлінді. 800 елді мекенде шамамен 2 мың жоба іске асырылатын болады. Бөлінген қаражыны игеру серпіні Павлодар, Ақтөбе және Қызылорда облыстарында жақсы. Алайда Алматы және Ұлытау облыстарында деңгей төмен. Бюджет қаражатын тиімсіз жоспарлау және пайдалану, тендерлерді уақытында өткізбеу. Жыл сайын ауылды дамытуға бөлінетін қаражат сомасы ұлғайып келеді. Егер 2019 жылы республикалық бюджеттен ауыл ел бесігі бағдарламасын жүзеге асыруға 29 миллиард теңге бөлінсе, биыл 198 миллиард теңге қарастырылған. Ауылды қолдауға арналған ақша шамамен 7 есеге артып отыр. Өңірлік стандартта жүйесі көрсеткіштеріне сәйкес жоғары деңгейде қамтылған ауылдар саны өсіп 786-ға жеткен. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 525 ауылға көп. Еліміздегі ауылдық аумақтарды тұратын 7,5 миллион халықтың 3-2 миллион тұрғыны өңірлік стандарттармен қамтамасыз етілуі деңгейі жоғары ауылдарда тұратынын атап өткен жөн. Сонымен қатар өздері тұратын өңірлерге туған ауылдарының инфрақұрылымын дамытуға қомақты қаражат салатын жергілікті ұйымдар мен кәсіпорындардың белсенділігін атап өткен келеді. Слайдта кейбір мысалдар көрсетілген. Ірі кәсіпорындар тарапынан ауылдық жерлерде тұрғын үй, әлеуметтік нысандар және демалыс орындары салынған. Сонымен қатар ауылдарға жеке инвестицияларды тарту үшін белсенді атқару керек, дейді Смайлов. Әсіресе шекаралас елді мекендерді дамытуға зор көңіл бөлу қажет. Және бір ауданда бірнеше жоба жүзеге асып жатқанда келесі бір аудан мұндай мүмкіндіктерден ада қалып қушыппен ауыз сүртіп отыруына жол бермеу тапсырылды. Эльмира Рахмешова, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Алматыда тағы бір қаржы пирамидасының қызметі тоқтатылды. Sensia System Group компаниясының өкілдеріне қатысты қаржылық пирамида құрып, оны басқарды деген күдікпен сотқа дейінгі тергеуді қаржылық мониторинг агенттігінің Алматы қаласы бойынша департаменті бастады. Белсенді азаматтардың қатысуымен компанияның қызметін ерте кезеңде тоқтатып отыр. Бұл алданған инвесторлардың санын азайтуға мүмкіндік берді. S Group компаниясының өкілдері салымшыларға айына 6%-дан 8%-ға дейін немесе жылына 70%-дан астам жоғары кірістілікке уәде берді. Депозиттің ең төменгі сомасы 100 долларды құрайды. Сондай-ақ салымшыларды тартқан жағдайда соманың 5% көлемінде кепілдендірілген кіріс қарастырылған. Бұл ретте клиенттерге ақшаны қабылдау фактісін растайтын құжаттар мен келісімдер ұсынылмаған. Салым сомасы жеке кабинетте цифрлық түрде көрсетіліп, салынған қаражатты алу мүмкіндігі болмаған. Қазіргі уақытқа сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде, күдіктіге қатысты қамау түріндегі бұл тартпау шарасы санкцияланды. IT әйел бағдарламасы аясында тамыз айында әйелдерді IT мамандықтарға оқыту басталады. Жүргізілген сауалнама нәтижесінде әйелдердің 45, ал бала күтімімен отырған аналардың 60%-ы егер онлайн жұмыспен оқу болмаған жағдайда екі қолға бір күрек табылмай сенделіп жүрулері мүмкін екенін мойындаған.
Сала сарапшылары сондықтан жұмыссыз, нәзік жандылар үшін бұл бастама аса пайдалы болатынына сенімді. Оқыту бағдарламасы қалай жүреді және жоғары білікті IT маман атану үшін не істеу керек, арна тілшісі айтып берсін. Бір қолымен бесікті, екінші қолымен әлемді тербеткен әйелдер. Бүгінде олар күллі әлемді тіпті ғарышты бағындырды. Әлі күнге әйел құқығын қорғау тақырыбы көтерілгенімен нәзік жандылар ақыл ойымен, пайым парасатымен бағындырмаған сала. Кем деген, полиция сапында, нағыз құрш қолдылар жүрген құрылыста да, небір арнайы қызмет құрамында да бұрындылар өз қызметін абыроймен атқарып келеді. Енді IT саланы меңгеру қырасында. Жаңа бағдарлама аясында 2307 әйел жаңашылдықты меңгеруге өтініш білдірген. Олардың қатарында бизнесті шыр айналдырған сылқымдардан бастап бала тәрбиесімен отырған аналар мен студент қыздар да бар. 1 тамыздан бастап оларға сабақ өз таңдаулары бойынша қазақ және орыс тілдерінде жүргізіледі. Программа включает в себя видеолекции, задания. Бағдарламаға видеолекция тапсырмалар, онлайн-вебинарлар мен басқалары кіреді. Ноу-код бағдарламасы қатысушыларға IT-жобаларды жылдам құруды үйретеді. Дайын шаблондар бойынша өз стартап жобаларын құрып тестілеуден өткізе алады. Онлайн сабақтарға қол жеткізеді. IT-сала бойынша білім алған әйелдер Қазақстанда да шетелде де қашықтан жұмыс жасай бере алады. Үздік-жүздік сертификат табыстаудың салтанатты рәсіміне қатысып, Қазақстанның ірі IT компанияларына орналасу мүмкіндігін пайдалана алады. Әйелдер істері мен отбасылық демография саясаты ұлттық комиссиясы IT-секторға қыз-келіншектерді тартуға күш салуда. С прошлого года на площадке национальной комиссии. Өткен жылдан бері ұлттық комиссия алаңында барлық мемлекеттік органдармен, әкімдіктермен бірге IT кәсіпкер әйелдермен үлкен кездесу өткізілді. 20 мыңнан астам жоба IT кәсіпкер әйелдермен ұсынылды. IT салада олардың әр қайсы өз напақасын табалады. Елімізде енді іс бастаған жобалардың 20%-ында әйелдер басшылықта. Мне бы хотелось, наверное, отметить, что это очень качественные стартапы. Астана Хаб, білім бағдарламаларының қызметі технологиялық кәсіпкерлікті танымал ету және технологиялық стартап құру үшін қажетті дағдыларды оқыту. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш мектебі министрлігінің қолдауымен іске асқан бағдарламалардың курстар мен іс-шаралардың негізінде IT Хаб білім бағдарламалары кеңсесінде IT экожүйеге жаңа таланттарды тартуға, стартапшылар, фрилансерлер мен кәсіпкерлердің қоғамдастығын дамытуға қолайлы жағдай жасалады. IT әйел бағдарламасының негізгі бөлігінің бірі IT өнімдерді бағдарламалау көмегінсіз тез құруды және стартап жобаларды құру принциптерін игеру мен дұрыс тестілеуді көздеген мектеп. Астана Хаб бұл цифрландыру жағдайында әйелдер үшін ең пайдалы білім боларына сенімді. Эльмира Рахмешова, Гүлнар Умарова, ТДК 42 телеарнасы. Атырауда бір топ көлік жүргізушісі әкімдік алдына жиналды. Олардың барлығы Қазақстанға қыркүйектен кейін кірген шетелдік көлік иелері. Заңдастыру уақыты аяқталғаннан кейін күннен күнге жүрудің қиындап бара жатқанын айтып, халық қалаулылардан мәселені шешіп беруді сұрады. Әріптесім Нұрлыбек Бағыт мән-жайымен танысып қайтты. Алатаң мен әкімдік алдына жиналғандардың талабы бір. Барлығы қыркүйектен кейін елге кірген шетелдік көліктерді заңдастырып беруді сұрады. Әрі соңғы уақытта сақтандыру полисі тек бір аптаға немесе 10 күнге ғана берілетіні шағымданды. Мәселен, 10 күнге сақтандыру полисін алу үшін 10 мың теңге төлеуіңізге тура келеді. Жиналғандар ай сайынғы көлік шығынынан бөлек тек сақтандыру құжаты үшін 30 мың теңге қалтаға ауыр тиетінін айтады. Алайда мұның өзі де әлі заңдастыруға өтініш беріп тіркеліп үлгермеген көліктер үшін жасалған жұмыс па деп сезіктенеді. Ертең күні бұл да тоқтаса, жүруіміз мұңға айналады деп ашынды. Өткен жылы келгендер бар, осы жылдың басында келгендер бар, біздерді учетқа қоймайдыр. Соны бізге учетқа қойып беру мәселесін көтеріп жатырмыз. Сол учетқа қойғанға дейін бізге страховканың мәселесін шешіп беру. Біз емін еркін жүре алатындай. Облыстық мәслихаттың депутаттары азаматтарды қабылдап жиын өткізді, бірақ мәселенің бірден шешіле қою екіталай, тек жоғарыға ұсыныс жіберумен ғана шектелетіндерін ашық айтты. Бұған дейін де хат жолданғанымен жауабы әлі күнге дейін келмепті. Сенаттың депутаты Әлібек Ибатоғлыевич осы әкімдікке келіп біз кездестік. Жалғыз біз емес, бүкіл қаланың депутаттары бар, аудан депутаттары бар. Осы мәселені қойдық, біз сізге хат жібердік, әлі жауап келген жоқ. Біз соны қарастырып отырмыз. Қазір нақты сіздерге жауап беру қиын бізге. Қазіргі таңда мемлекет басшымыздың 16-шы қаулысына сәйкес 1-ші қыркүйектен кейін келген автокөліктер есепке алынбайды. Қазіргі бана назарда бана халықтар жиналып отыр ғой, бана халықтың ұсыныстарын жеткіземіз енді алдағы уақытта. Халық қалаулылары тамыздың 2-ші күні қайтып жиналып, мәселені тағы да талқылауға уағдаласты. Азаматтардың тілегі де сол, еститін үкіметке жаңа айқайымызды жеткізсе екен дейді. Айта кетейік, Атырауда шетелдік көліктерді заңдастыру аясында 16 мың көліктер келіп, мемлекеттік нөмірге ие болды. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, әлі заңдастырылмаған 5 мыңға жуық шетелдік көлік бар.
Нұрлыбек Бағыт, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атыраудан. Атырау қаласының орталығында рұқсатсыз салынып жатқан 9 тұрғын үй кешені анықталды. Сараптама ұйымдарының оң қорытындысын алмай, және құрылыс монтаждарының басталғандығы жөнінде тиісті басқармаға хабарланбаған. Сонда Қазақстан Республикасы құрылыс нормалары және ережелеріне сәйкес 6 айдан көп мерзімге тұрып қалған нысандарға консервациялық іс-шара жүргізілмеген. Кәсіпкерлік кодексі бойынша облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы оларды тексере алмайды. Тек нақты заңсыз фактілерді анықталған жағдайда және жеке адамдар мен мемлекеттік мекемелер тарапынан арыз шағым түскенде ғана тексеруі мүмкін деп отыр. Бұған дейін NB Towers деп аталатын тұрғын үй кешені бойынша басқармаға шағым түскен болатын. Осының негізінде тексеріс жұмыстары басталмақ. Ал мамандар халықты үй сатып аларда сақ болуға шақырады. Пәтер алар алдында келісімшарт жұмыстарын жасап қана қоймай, олардың құрылыс монтаж жұмыстарына құжаттарының толық болуын және үлескерлерді тарту бойынша құжаттарының да болуына аса мән берулеріңіз қажет. Көршілес Ақтөбе қаласының маңындағы ауыл тұрғындары баспаналарын су шайып кетеді ме деп қорқады. Олардың үйлеріне тілсіз жаудан қауіп төнуі мүмкін. Көңілдер алың болған жұрт көктемгі су тасқыны кезінде құмды жағаны шайып кетіп, қазір су тұрғын үйлерге дейін жеткенін айтады. Жағдайда тілшіміз Қаламқас Бейсенғалиқызы тарқатсын. Бүгінгі таңда тұрғындардың үрейі Қарғалы өзенінен төнетін қауіп болып отыр. Су қазірдің өзінде жағалау сызығын жойып, тіпті бағытын өзгерткен. Енді міне тұрғын үйлерге де жақындап қалған. Жер учаскелерінде қосалқы құрылыстар жартылай қираған. Тұрғындар өзенге тосқауыл болар амал іздейді. Былтыр осылай бәрін құлатып, су қайта-қайта көтеріліп, бәрін құлатып алып кетті, мына ненің артының бәрін. Міне сарай құлатып, туалет, нелер. Кейбір үйлер қазірдің өзінде жардың шетінде тұр. Бір кездері олардың арасы 10 метрден асатын, жағаға дейін ауыр жүк көліктері өтетін айналма жол болатын. Тұрғындар 5 жыл бұрын ағысты өзгертіп, өзен жағасын жыртыпты. Алайда өзен бағыты өзгермеген. Енді тұрғындар дабыл қағуда. Қауіпті аймақта 30-ға жуық отбасы бар. Дегенмен тұрғындар аудан қала басшылықтарынан мардымды жауап ала алмадық дейді. Акиматқа неше рет бардық, ешкім келген жоқ, бұл жерге ешкім көмектескен жоқ. Бірінші барғанда акимат біздердің қолымыздан дым келмейді, біз істей алмаймыз деді. Екі айма уже болды, акиматтың артынан жүргеніне әлі ешкім келген жоқ бұл жерге. Қиындықтың алдын алуға болатындығына тұрғындар сенеді. Олар тіпті өз күштерімен жағалауды нығайтпақ болған, бірақ мұндай жұмысқа қаражаттары есептелмеген, биліктен де рұқсат қағаздары болмапты. Аудан әкімдігі жағдайды бақылауда ұстап, тұрғындарға міндетті түрде көмектесетінін хабарлады. Бұл мәселені біз қазіргі таңда қалалық ЖКХ-ға және қалалық экономика бөліміне хатты жолдай отырып, қосымша қаражат сұрап, осы жұмысты біз күзге дейін аяқта көрекпіз. Өзім Алматы ауданы болғаннан кейін, оған бірінші мен өзім жауап беремін. Құрылыстың қашан қолға алынатындығы жөнінде дөп басып айту қиын. Оған қанша қаражат қажет екендігі де белгісіз. Тұрғындар күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылып күткісі жоқ. Ауылдың жарты тұрғыны уақытша қалаға көшіп кетуді жоспарлап қойған. Ал жақын жуығын сағалап кеткісі келмейтіндер тез құрылыс жұмыстары жүргізілуін талап етіп отыр. Қаламқас Бейсенғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Маңғыстауда 17 жастағы 2 жасөспірім мен 19 жастағы бойжеткен өрмелі матраспен Каспийдің көк айдынына шығып, желдің бағытымен ығып кеткен. Олар шомылуға жабдықталмаған жағалауға барған. Оқиға 24-ші шілде күні күндізгі мезгілде тіркелді. Шұғыл хабарламадан соң құтқарушылар бірден іздестіруге кіріскен. Кешке дейін іздестіру жұмыстары нәтижесіз болған. Суға шомыламыз деп үрмелі матраспен Каспийдің жабдықталмаған жеріне 3 қыз өздері бармаған. Қастарында ағасы мен інісі болыпты. Матрастың үстінде отырған үшеуі толқынның бағытымен ығып кете берген. Теңізден оралмаған соң жағалауда інісімен қалған ағасы бірден құтқарушыларға хабар берді. Оқиға Ақтаудан 51 шақырым жерде орналасқан теңіз жағалауында тіркелген. Осыған байланысты департаментпен жедел түрде құтқару бөлімшелері, шекара қызметінің кемесі және қазавиация құтқару тікұшағы тартылды. Кеше іздеу қараңғы түскенге дейін жалғасты, бірақ нәтиже болмады. Іздеу жалғастыру мақсатында департамент жүзу құралдары бар ұйымдарға тиісті сұраулар жолдады, сондай-ақ Ресей Федерациясының теңіз орталығына хабарлады.
Арада 15 сағат өткеннен кейін адамдардың табылғандығы туралы хабарлама келіп түскен. Бүгін таңғы сағат 6 шамасында Қазақ теңіз көлік флоты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сұңқар кемесінің экипажы теңіз жағалауынан 22 шақырым қашықтықта үрмелі матраспен ығып бара жатқан 3 қызды көріп құтқарып алыпты. Қазір олардың жағдайы жақсы, барлығы да дін аман. Мамандардан керекті көмек көрсетілген. Судан құтқарушылар өңір бойынша шомылуға болмайтын 10 қауіпті аумақ бар екенін айтты. Егер қауіпті аумақта теңізге түскендер анықталса, оларға тиісті әкімшілік шарасы қолданылады. Сонымен қатар тек жабдықталған жерде шомылуға, балаларды қараусыз қалдырмауға және ішімдік ішкен күйде теңізге түспеуге кеңес береді. Жасұлан Мұхамұқа, Али Нұрдаулет, арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Даудың басы Деркөл кентіндегі Тақсай көшесіндегі арық. Осыған қатысты тұрғындар мен мердігерлер арасында түсініспеушілік туындады. Қаламыздың Деркөл шағын аудандағы Тақсай көшесінде арық қазған мердігерлер жауаптан жалтарып жүр деген халықтың базынасын тілшіміз Қаламқас Бейсенғалиқызы тыңдап қайтты. Қаздырмаймын деген адамға мына жерде милиция алып келіп ертеңіне қорқытып, бүркітіп қазған. Жауапты органда қызмет атқаратында жауаптан жалтарса халықтан бөлек өмір сүретін бір әлем ретінде қарайтынымыз рас. Қазақтың ақыны Хакім Абай бірінді қазақ бірін дос көрмесен істің бәрі бос деп қалдырған. Өз жұртымызды үркіте отырып биліктің жандайшабына айнала салу қателік болар. Тұрғындар арықтың жөнді жерге салынбағандығын айтып күйінеді. Болмаса тастап кетеміз, қолмен өздерің қазасыңдар деген. Ал сондай бола ма? Мысалы, қандай құзырлы органдардың тарапынан халыққа деген қысымшылық бола ма сондай? Ондай болмайды. Халықпен келісе отырып, ақылдасып, қандай қиыншылықтар туындайды, соның бәрін ескеру керек қой, солай емес пе? Біздің айтарымыз сол, жалпы тұрғындардың бәрі қарсы, бәрі көмгенін қалап отыр. Бұқараның базынасын жинап Деркөл шағын ауданының әкімшілігіне қарай беттедік. Алайда аудан әкімі де орынбасары да орындарында болмай шықты. Байланысқа шығып есеп беретін бір маманды тапқандай болдық. Ол былай дейді. 2021 жылы жаңбыр сулары мен еріген сулардың жиналуына жол бермеу мақсатында Деркөл шағын ауданындағы Тақсай, Бейімбет, Майлин көшелеріне арық жүргізу жұмыстары жоспарланып қолға алынды. Бұл көшелерге 3500 километрдей арық қазылуы қажет болған. Бірақ тұрғындармен арадағы түсініспеушілікке байланысты жұмыс тоқтап тұр. Мердігерлер мен әкімшілік қазіргі таңда жағдайды талқылап бір шешімін табады. Арық жүйесін Тақсай көшесіндегі проблемасы бойынша біздер бас жағынан точкадан жаңа өрімен қазып бастадық. Орта шамасына келгенде тереңдеп кетті. Өйткені ортасы төмпешік екен. Көшенің сол себепті біз тереңдеп кеттік. Соған байланысты жергілікті халықтың наразылығы туындады. Сонымен біздер уақытша жұмысты тоқтатып, жергілікті әкімшілікпен ақылдаса отырып бір шешімге келдік. Қазір бұйырса жақын арада мәселенің бәрі толықтай шешіледі деп ойлаймын. Шешіледі деп ойлаймын деген құрғақ уәдемен тығырыққа отырғызып кетпесе жарар еді. Әкім бол, мердігер бол, мейлі тіпті басқа бол, халық деп ауыз толтырып айтар сөздің ішіне олар да кіреді. Сондықтан әркім өзіне қызмет еткендей шын жанашырлықпен іс атқарса мұндай шикіліктер мен олқылықтар болмас еді. Қаламқас Бейсенғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Граверов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы Махамбет ауылында жалғызбасты зейнеткер адам төзгісіз жағдайда өмір сүріп жатыр. Шымбұлат Түсқалиев ағымдағы жылдың ақпан айында жол апатынан қайтыс болған жұбайын жерлеп қара жамылып қалыпты. Зейнеткер үш баласын өзі тәрбиелеп отырған асқартау әке. Олар тұрып жатырған үйдің жағдайы нашар, газ құбыры мен су құбыры жүргізілмеген. Бірнеше жылдан бері қария мемлекеттен тұрғын үй алу үшін кезекте тұр. Алайда баспананың нақты берілу уақыты әлі белгісіз. Тағдыр сынағына тап болған отбасымен арна тілшісі тілдесті. Дәл осындай жағдайда 67 жастағы Шымбұлат Дұсқалиев жалғыз өзі үш баласын тәрбиелеп отыр. Ер адамның айтуы бойынша бірнеше ай бұрын оның өмірінде қара жолақ пайда болды. Осы жылдың ақпан айында Шымбұлат Дұсқалиев жол көлік оқиғасынан қаза болған әйелін жерледі. Бүгінде барлық тұрмыстық проблемалар зейнеткердің мойнына түсті. Жолдасым бар еді. Жұмыс істейтін еді қалады. Сол февральдың 21 күні таңертең жұмысқа кеткен, содан жол апатына түсіп, ол дүниелік болды. Енді жағдайым өте қиын менің. Мынау үш баламен қалдым.
тамак бушин пшерим, кирд бушин руам, тарк мау апшетирин хеймбол ман. Видимо, схон мау курут стругам. Маман болганда калай болт, мама, папа болганда. Бәрі жақсы бол. Төрт адамнан құрылған отбасы шамамен 20 шаршы метр үйде тұрады. Бөлмелердің бірі асы мен жуынатын бөлменің қызметін атқарады. Отбасының барлық бюджеті зейнеткердің ең төменгі зейнетақысы ғана. Оның айтуынша, бұл қаражат ештеңеге жетпейді. Қай шығып атса, қаладан жүрсе деген, мен екі өзін айырып қолам етіп қорқам енді. Әкімге бардым, районы әкімге бардым, ол тіпті маған өсірдің келгенде аласың деді. Зейнеткер үйден қашық құдыққа барып, ауыр шелектермен күніне бірнеше рет су тасуға тура келетінін айтады. Газ үйде тіптен жоқ. Бұл проблемаларды шешуге қолғабыс берер жан баласы табылмапты. Тек бос уәделер. Біздің түсірілім тобы ауыл әкімдігіне жүгінді. Айта кету керек, мекеме алдында қазір жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әкімдік бұл отбасының проблемалары туралы білетіндерін, бірақ көмектесе алмайтындықтарын жеткізді. Мынау менің бесім, үйде газ жоқ, қыста жағам. Сақын нақтарда үй сақын болады. Ағашпен жағам, көмір алмайым, көмір қымбат, ішкім, әкім жағынан ішкім көмір түспейді маған. Біздің ауылда ала осы 12 үйлік екі этажды үй салыну керек. Пойызды жасау тұр, ақша берілген кезде салынады. Салынбатқан жағдайда, енді аудан басшылығымен келісіліп, квартир шешеміз деген шын етемін. Енді ол үйде газ жоқ екен, мен білген жоқ, жазыратын жоқ. Бізде қазір ауылда 97% газдалған. Мен сізден естіп тұрмын, газ жоқ екен. Енді өзіме сөйлесіп, варианттарын қарайым. Су ауылға кіріп атыр, су кіреді. Қиын тағдыр мен адам төзгісіз жағдайларға қарамастан, зейнеткер тек мемлекеттен кезек келгенде ғана берілетін тұрғын үйдің берілер сәтін күтуге мәжбүр. Айдана Каримова, Нұрлан Кунаш, Фасылбек Абекенов, ТДК, ТРК телеарнасы. 24-ші шілдеде кешкі уақытта Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің полиция басқармасының 102 операторының пультіне 2009 жылы туған жасөспірім үйден шығып оралмағаны туралы хабарлама келіп түсті. Соңғы кезде облыста кәмелетке толмағандардың жоғалып кету фактілері жиілеп кетті. Биыл осы уақытқа дейін облыс бойынша жоғалған кәмелетке толмағандар туралы 54 хабарлама тіркеліп, олардың орналасқан жері кезекші тәулікте белгіленіп, заңды өкілдеріне қайтарылған. Жасөспірім жоғалып кетіпті. Үйінен өз бетімен шығып кеткен. Ата-анасына өкпелеп кетіп қалған деген сарындағы ақпараттан көз сүрінеді қазір. Түнгі қалада да түнделетіп жүретіндердің қатарында кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімдер жетерлік. Ағымдағы жылы облыс бойынша жоғалған кәмелетке толмағандар туралы 54 хабарлама тіркелді. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 17,8%-ға көп. Статистика көрсеткендей, жасөспірімдердің үйден кетуінің негізгі себептері отбасындағы жанжал жағдайлары нәтижесінде балалардың бос уақыты мен байланыстарын бақылаудың болмауы, компьютерлік ойындарға деген құштарлық, отбасылық қолайсыздық және жасөспірімнің бақылаудан шығуға деген ұмтылысы. Ең бірінші баланың үйден кетіп қалу себебі баланың ата-анасымен қарым-қатынасына байланысты. Үшінші өтпелі кезеңде жасөспірімдер өздерін тұлға ретінде көріп, мен үлкен болдым, не істегім келсе соны істеймін деген сияқты өз бетімен шешім қабылдап, іс-әрекет жасағысы келеді. Отбасындағы ұрыс-керіс, әлімжеттік, баланың үйден қашып кетуінің алдын алу үшін ата-ана баламен дос болу керек. Бала әкесіне немесе анасына проблеманы айта алатын деңгейге жетіп, олардың арасында сенім болу тиіс. Кәмелетке толмаған баланың үйден кетуінің соңғы жағдайларының бірі 24-ші шілдеде тіркелді. 13 жасар жасөспірім жоғалып кетіпті. Хабарлама түскен бойда ювеналды полицияның жеке құрамы мен қызметкерлері дереу аяқтарынан тік тұрды. Қалада олар түні бойы жасөспірімді іздеп, таңертең 4-ші шағын ауданының аумағында тапты. Қазіргі уақытта бала ата-анасының қарауында, жасөспіріммен және ата-аналармен профилактикалық әңгіме жүргізілді. 24 шілде күні полиция департаментінің 102 арнасына 2009 жылғы жасөспірімнің жоғалып кетіп үйіне оралмаған туралы хабарлама келіп түсті. Баланы іздестіруге Орал қаласы полиция басқармасының ювеналды полиция қызметкерлері барлық жеке құрамы шығып баланы іздестіріп, сол күні таңертеңгі уақытта
4-ші ақшам ауданында тапты. Психологтардың пайымдауынша, өтпелі кезеңде жүрген жасөспірімдер арасында үйден кетіп қалуына себеп көп. Ең бастысы ата-аналарға баланың қалауына шынайы қызығушылық танытуға, онымен тығыз байланыста болуға, олардың өмірлік қиындықтарын бірге жеңуге, достары мен баласының әлеуметтік шеңберін білуге кеңес беріледі. Балалар ата-аналарына сенуі керек, тек осылайша олар өздерінің проблемалары мен қиындықтарымен бөліседі. Ата-аналарының бақылауынан тыс қалу қайғылы салдарға әкелуі мүмкін, дейді мамандар. Айдана Каримова, Нұрлан Кунаш, Фасылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ТДК42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Көке кейзет. 170 мың тенгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 тенгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекен жайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2.